аймақта туризм саласы ақсап тұрғаны жасырын емес әлем елдерімен салыстырғанда облыс тіпті мемлекетіміз жылдар бойы үздік туристік аймақтар қатарына ене алмауда Дейтірғанмен салмамандары сала құр алақан қарап отырғаны жоқ мәселен әуле ата жерінде ішкі туризмді дамыту бақытында түрлі жұмыстар атқарылып жатыр тараздық оқушылар мен еріктілерге арналған экскурсия осымен кезекті рет отыр тарихи орындарды көрсетіп тарих тағылым, білім мен тәрбиеге бағытталған мұндай мақсаты да мағынасы да тереңде мұндай экскурсия жас буын өкілдерін туризм саласына бағыттауға деп сеп болады дейді ұйымдастырушылар жылда ға, қайталанып отыладын, отыратын үрдіс кәйін алған, шараның барысында жалпы қалаға қарасты және жақын жатқан жамбыл ауданына қарасты біздің көрікті және туристерді тартатын туристік объектілер туристік нысандар қамтылатын болады шара барысында жалпы негізі ө, бүгінгі таңда алтайға созылатын отыз алты қала ішілік тур болатын болса сонымен қатар көршілес облыстармен облысаралық туризмді дамыту мақсатында түркістан қаласына алтайды айда алты тур көзделген